Рахмет, әңге жігіттер қыздар. Кеш жарық қымбатты көрермен, тікелей эфирде мың бір түн алдағы бір сағатта елдегі өзекті жаңалықтар мен сырлы сұхбаттарды өздеріңізге ұсынамыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Армысыз көрермен, ең алдымен қоғамды елең еткен жаңалықтарға тоқталайық. Иә, жақсы, жаңалықтан бастайық. Енді домбыраны ұшақ бортына алып кіруге рұқсат берілуі мүмкін. Көлік министрлігі әуе компанияларымен бірлесіп мүмкіндіктерді қарастырып жатыр екен қазір. Иә, бұл жақсы жаңалық. Әлемді құшағына сыйғыза білген қазақтың қара домбырасы ел ішінде ұшаққа сыймай жүргені рас енді. Кеше ғана осы тақырыпты студиямызда талқылаған едік, бүгін шешімін тапқандай. Иә, ашыққаннан құныққан жаман. Алматыда такси жүргізушісі Үндістаннан келген саяхатшы блогерді қорқытып, жолақысына 77 мың теңге төлеуді талап еткен екен. Ұят болған екен енді расымен. Такси жүргізушісі туристі 1000 теңгеге апарып салам деп келіскенде, бірақ келген кезінде 77 000 теңге төле деп талап еткен. Соңында 30 000 теңгеге келісіпті. Енді блогер осы оқиға жайлы өз парақшасында видео жариялады. Содан кейін құқық бұзушы 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынды. Құрметті такси жүргізушілері, шетелдіктерді ең алдымен қарсы алатын сіздер, олар сіздерге қарап елімізді тани түседі. Мұнда ерсі қылыққа бармаған жөн. Сонымен қатар енді ең басты керемет қуанышты жаңалықтарымыз, отандасымыз Нұрдәулет Жұмағали Париж олимпиадасының финалында SB13 санатында 100 метрге брас әдісімен жүзуден бақ сынап, күміс медаль жеңіп алды. Я, құтты болсын қазақ елі. Сондай-ақ парадзюдошы Ақмарал Науатбек Париждегі паралимпиада ойындарының чемпионы атанды. Чемпионмен бірер минутта сұхбаттасамыз, бізде эксклюзив, сондықтан да өткізіп алмаңыздар. Ал ендеше бастайық. Бағдарлама тізгінінде мен Арайлымхан және әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Иә, ал бағдарламаны музыкамен өрлейтін әрине Монако Бэнд. Ал біз сендік, қымбатты көрермен, біз Ақмаралға сендік. Иә, қадірлі көрермен, жаңа айтып өткеніміздей парадзюдошы Ақмарал Науатбек Париждегі паралимпиада ойындарында чемпион атанды. Иә, дзюдодан 48 келі салмақ дәрежесінде J2 санатында финалдық сынға түскен біздің Ақмарал тәжірибелі франциялық спортшы Сандрин Мартинетпен кездесті. Нәтижесінде Ақмарал 10-0 есебімен жеңіске жетті. Жеңіс құтты болсын, қазақ елі. Иә, керемет жаңалық енді. Ал дәл қазір Ақмарал Науатбек бізбен бірге байланыста. Ақмарал. Ақмарал, қайырлы түн, жеңіс құтты болсын. Қалайсыздар? Қазақ еліне жалын сәлем. Иә, Ақмарал, жеке бапкерімен шын жүректен құттықтаймыз. Бізбен дәл қазір байланысқа шығып отыр. Шамамен 1 сағат өтті. Қателеспесем, жеңіске жеткендеріңізден. Марапаттау рәсімі ғана бітті. Ғана марапаттау рәсімі келдік. Иә, Ақмаралдың алтыны бізге дауыс естілмей жатыр студияға. Ал Ақмаралдың алтыны эксклюзивті түрде сіздерге көрсетіп отырмыз. Көрермен. Иә, алғаш рет ұлттық арнада бірінші болып эксклюзив. Иә, бізге дауыс естілмей жатыр қазір. Дауысты реттесек. Иә, естіп тұрмадыңыз ба? Міне, естіліп тұр. Енді дауыс құтты болсын жеңіс. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Рахмет, жақсы. Жеңістің бұл басылған жоқ шығар әлі? Әлі толық сезілмей тұр. Шамамен қанша минут өтті? 6 минутте. Иә. Ақмарал? Иә. Қанша минут өтті? Сәл байланыс нашар болып тұрған секілді. Марапаттау рәсімі жаңа бітті. Бір 15 минут бұрын келіп, құттықтауларды алып, сіздерге эфирге шығып жатқанымыз осы. Енді сіз өзіңіз жеке бапкер ретінде сездіңіз ғой, иә? Сендіңіз ғой. Әрине. Әрине сендік, біз бұған жұмыс көп уақыт бойы жұмыстандық. Мақсатымыздың бірі болды. Құдайға шүкір енді бүгін осы көптен күткен алтын медалімізге қол жеткіздік.
Рахмет, Айдын Мырза. Енді өткенде, қателеспесем, жақында Ақмарал бізге 1001 теңге сұхбат берді. Осылай онлайн және сол кезде уәде берген еді. Келесі меже паралимпиада ойындардың чемпионы атану. Және Ақмарал, уәдеңде тұрдың. Рахмет, бүкіл қазақ елінің атынан. Финалда 10-0 есебімен жеңіске жеттің. Аса бір қиын болмаған секілді ғой. Әлде олай емес пе? Жоқ, психологиялық тұрғыда бәрібір де қиын болды. Себебі ол жергілікті спортшы жарыста залда оған өте үлкен бір қолдау көрсетілді. Әрине ол психологиялық тұрғыда қиын, бірақ мен қуанышты деймін. Өзімді қолға алып, жиналып алтын медаль жеңіп алғанға. Жалпы Ақмарал, қандай да бір қиындықтар болды ма осы жарыстың барысында? Әр спортшының спорттық өмірінде қиындықтар болады. Бұл медальға жету үшін спортшылар толық қиындықтар өтеді. Менде де әрине қиындықтар болды, денсаулығымда да, бірақ келген соң жеңіске жету керек деп шештік. Ешқандай жарақатқа ештеңеге қарамай. Тамаша. Енді жеңіске жеткеннен кейін, Ақмарал, енді бізбен бірінші болып ұлттық арнамен сұхбат жазып отырсың. Алғыс білдіреміз тағы да. Дегенмен, бірінші кімге хабарластың жеңіске жеткеннен кейін? Телефон арқылы. Бұған көрмеген секілді, Ақмарал әрі. Қашқа жоқ, бірақ менің отбасым осында, жанымда. Парижге келді мені қолдауға. Әсерлігім ол сол анама жүгіріп барғаным. Анам, әкем, інілерім бар. Және де күйеуім де жанымда. Отбасым жанымда болғаны қуанышты. Қолдауыңыз, қолдаушыларыңыз, басты қолдаушыларыңыз жаныңызда екен ғой. Қандай қуантарлық жайт расымен де. Енді бүкіл қазақ елі қазір тіпті біздің де қуанышымыз қойнымызға сыймай тұр. Себебі Ақмарал, біз сізді жақсы білеміз, үнемі сұхбаттасып жүрміз. Және де дәл осылай алтын медальді алып, бізге қазір көрсетіп, сүйінші сұрап отқаныңыз үшін кәдімгідей мүлдем басқаша эмоцияда отыр. Айдын Мырза, енді сіз айтыңызшы, дайындық барысы, жалпы стратегияны құрдыңыздар және сол жоспарға жетіп отырсыздар дұрыс орындап мақсатқа дегенім. Бәрі дәл солай болды ма? Әрине, біз жарыстың алдында әр спортшының жеке-жеке тактикалар қойдық. Әр спортшының қалай күресетін, қандай өзінің қаруының басты әдістері бар. Соған зерттеу жасадық, соған қарсы әдістерге көп жұмыс жасадық. Енді ішімен маған ақыл айтып отыр ғой. Дарқатқа неге қарамастан, қазіргі осы паралимпиада ойындары болғаннан кейін спортшылардың өздерінің биік шыңының бірі, сол себепті ештемеге қарамай жиналып, Ақмарал қызымыз қазір міне тарихты жаңартып отыр. Бұл дегеніміз Қазақстан, қазақ еліне парадзюдодан алғашқы алтынымыз. Өздеріңіз білесіздер, Ақмарал осы 2 жыл бұрын ең бірінші қазақтың қызы, әлем чемпионы атанған қазақтың қызы атанды. Ең бірінші Азия ойындарын жеңімпазы атанды қазақтың қызы. Және де қазір міне паралимпиада Францияның Париж қаласында өзіміздің туымызды биікке желбіретіп, әнұранымызды ойнатып күшті сезімде болдық. Я, Ақмарал, біз жаңа сіздің видеоларыңызды тарқап кеткенін көрдік. Жарыс біте салысымен эмоцияға беріліп, жүгіріп барып, бас бапкерді құшақтап, сонда ерекше сезімде болған екенсіз. Қарсыласыңызда қолын көтердіңіз. Бүкіл сол жерде отырған халық көрерменнің өзі қолпаштап сізге қайта-қайта қол соқты. Ерекше сезімде ойлаймын. Я, әрине, Франция елі өте жақсы біледі дзюдоны. Зал толықтай жанкүйерлерге толы болды. Үлкен қолдау көрсетті. Өте керемет сезім. Қуаныштымын. Дәл осы Париж қаласында паралимпиада чемпионаты атанған. Тамаша. Енді бұл барша қазақтың қуанышы расымен. Енді елге қашан ораласыздар шамамен? 10-ші қыркүйек күні Астана әуежайына келеміз бұйырса. Таңертең уақытын тағы да қарап айтармыз. Келіңіздер,
Міндетті түрде қазақстандықтар күтеді сізді, және біз сіздерді осы студияда тікелей эфирде күтеміз. Жеңіс құтты болсын тағы да. Байланысқа шыққандар үшін алғыс білдіреміз. Иә, рахмет. Франциядағы триумф құтты болсын. Ал бізде енді жарнама. Иә. Қымбатты көрермен, расымен де қуанышты жаңалық бүгін Мыңбөртінде эксклюзив, және де Ақмаралға әлеуметтік желіде өз құттықтауларыңызды жеткізсеңіздер болады. Ол міндетті түрде оқиды, көреді. Біз қазір дәл осы сұхбатты ресми парақшамызға жариялаймыз. Бізде шаң ғана үзіліс, одан кейін қайта ораламыз.